Құрметті көрермен, ұлы Абай айтпақшы, мен осы кемелдеген шағымда егеменді Қазақстанның мына 33 жылдық уақытын өмір өзен бойында жағада қарап отырмын. Алдымнан сол өмір өзенінің суынан жақсысы да, жаманы да көз алдында өтуде, шөбі де, шаласы да көп. Халықта сенім мен күдік бар. Тасқын су жағадан шығып, нәубет болып кетпес пе екен деген ой. Шет сағасын көріп те отырмыз. Әлем қазір астан-кестен, ертең не болары белгісіз. Мұндай келеңсіз ой әрине негізсіз емес. Мен парламенттің 4 рет депутаты, ғалым, экономикадан мемлекеттік сыйлықтың жалғыз иегері, академик ретінде еліміздің көгеруі үшін нарықтың тасқын су жағадан шығып кетпесін деп 33 жылда Назарбаевқа 40 концептуалды ұсыныс, Тоқаевқа 7 ұсыныс бердім. Қайсысы іске асты, көбісі неге іске аспады деген сұрақтарды осы жағада саралап есеп беріп отырған жағдай. Енді бірақ сұрақ туады елде. Енді не істеу керек? Тағы да әлемдік деңгейде мен өз басым 3-4 мега жобалар жасап қойдым. Бірақ енді қатты ойланудамын. Егер тағы да билік іске асыра алмаса, халық алдында ұят. Одан да ұлы Абай айтпақшы, мүмкін келешектің ісіне қалдырсам ба деген осы өзен жағасындағы басым қатуда. Ешкім ештеңеден әрине қашып құтылмайды. Асып та, тасып та құтыла алмайсың. Қазір халықтың арқасында байыған миллиардерлердің өзі ұйқыда жоқ. Өмір өзенмен келеді екен. Бәріне қарарман халқым куә. Тағдыр солай шығар. Мынау ковид уақытысында Арыс өзенінің бойында маған алтын балық түсті. Оны ютубта көрген шығарсыздар, тағы да жіберерміз. Табан астында мен сасып қалып, қасымда профессор Алыбаев бар, егір жігіт бар, балық өліп қалады деп, тезірек жіберейік деп, қолыма балықты алып, мынау загадай желание дейді ғой. Мына алтын балық тезірек халқымды мына нәубеттен алып шық деп балықты жіберген едім. Бұл да мүмкін жоғарыдан келген бір белгі шығар. Міне енді осыларды былай қойып, қазір «Новая эпоха цивилизация» деген кітабымды бітіріп, бұрынғы сонда шыққан кітаптарым сияқты Кембридж университетінде басылып шықпақшы. Баспаның маған жіберген қатында менің бұрынғы кітабым шыққан еді сонда. Абай Қазақстанның болашағы, Абай будущее Казахстана деген. Сол кітапты 200 топ университеттеріне жіберіпті әлемнің. Әлем ұлы Абайды оқуда. Мұның өзі мен үшін бақыт әрине. Халық алдында бір миссиямды орындағандай сезіну тобашылық. Қазір енді мынау аялдамада елімнің болашағына алаңдаудамын. Бірақ әлем өркениетінің дамуына тіршілік жасаудамын. Не айтасың халқым? Әкем Сталинград майданынан мүгедек болып келгенде мені осылай тәрбиеледі. Мен сенің құлыңмын. Құрметпен академик Оразалы Сәбден.